Бүгінгі өнер хроникасы бағдарламасынан көретіндеріңіз. Жеңіс Ысқақованың жас әншілерге неге көңілі толмайды? Этика. Эстетика деген болады сахнада. Баяғда бізді сахнаға дайындағанда, сахнаға тұмсығы ашық аяқ киім кию болмайды деген. Ана аяғыңның тырнақтары сахнада көрінбеу керек дейді. Өнердегі жастар кімдерге еліктеп жүр? 21-ші ғасырда интернет пайда болды, басқа елдерден еліктеушілік пайда болды. 60-шы жылдарда, 70-шы жылдарда мысалы, жай ғана Мэрилин Монро, Моника Беллучиді алып қарайтын болсаң, олар да тура сондай болды. Алатау серілері қандай қағиданы ұстанады? Мысалы, шапанымызды киіп, етігімізді киіп, барлық сақадай сай түрде шығамыз. Қазіргі қазақ сахнасының мәдениеті қандай деңгейде? Қазақтың киімдерін кішкене ашықша шық киетті көбі. Осыған көңіл бөлсе деймін, сахна деген киелі. Толығырақ бірер секундтан соң. Сахна талай таланттының жұлдызын жаққан, талай өнерпаздың басын бір арнаға тоғыстырған киелі мекен. Егер жалпы тұрғыдан қарайтын болсақ, сахна тәрбиенің, идеологияның қайнар көзі болып саналады. Алдымен сахна несімен киелі деген сұрақтың басын ашып, саралап алайық. Иә, тарихы тереңде жатқан сахна өнер иелерінің халыққа көрсетер үлгі өнегесімен киелі. Көрерменнің рухани азық алуына септігін тигізіп, қоғам тәрбиесіне, ұрпақ тәрбиесіне өзіндік үлесін қоса алғандығымен киелі. Сондықтан сахна үлкен жауапкершілікті талап ететін мәдениеттің бастауы десек артық айтпағанымыз болар. Ал осы киелі орданың сәнін де мәнін де келтіретін бұл әрине өнер иелері. Сондықтан әртістің басты мақсаты сахнаға шығып, өнерін көрсетуде ғана емес, сахна мәдениетін сақтай білуі де қатаң талапты қажет етеді. Әншінің жүріс тұрысы, сахнада өзін ұстауы, киіну үлгісі, сөйлеу мәнері көрермен назарынан тыс қалмайтын құбылыс. Сонымен біз сөз етіп отырған киелі сахнаның мәдениетін бүгінгі өнерпаздар қаншалықты ескеріп жүр. Жаныңды тебірентіп, әсем әуені құлағыңның құрышын қандырып, сөзі сүйегінен өтетін ұлт қазынасы боларлық тәрбиелік мәні бар. Ұлттық бояуы қанық әндер қаншалықты. Өнер иелері сахналық киім үлгісіне мән беріп жүр ме? Әлде жаһандану дейтін аждаханың жетегінде кетіп бара жатыр ма? Тыңдармандардың талғамы қандай? Біздің бүгінгі бағдарлама осы сауалдарға жауап іздейді. Ендеше бізбен бірге болыңыз. Өнер жолында жүрген аға буын өкілдері сахна мәдениетін сақтамайтын жас әншілердің көбейіп кеткендігін алға тартады. Сондықтан жаңа буын өкілдері ел алдында атағымен атқарған еңбегі бар өнер иелерінің сөзіне құлақ түрсе екен дейді. Талай кештің сәнін кіргізген күміс көмей әнші Марал Анарбек те бұл пікірді қос қолдап қолдайтынын айтады. Ол салмақты сөзбен келісті киімнің сәнін қашырып, артық қыламын деп тыртық қылып жүрген әншілердің әрекетін әшкереледі. Қазіргі сахнаның жай-жапсар жайында тұшымды ойларын ортаға салған Марал ханым былай дейді. Иә, сахна мәдениетін білмейтін жастар бар. Оны көз көріп жүр. Сахнаның мәдениетін сақтаған дұрыс. Көбінесе байқап қарап отырсақ, бізде оқымаған әншілер шығып жүр ғой. Нағыз осы әншілікті оқып, 5 жыл маманын әбден игеріп алып, сахнаға шығып атқан әншілерді байқасаң, оқымай келіп, жаңағы орта жолдан, енді дауысы бар, Алланың берген дауысы бар, сол үнімен оқымай-ақ сахнаға шығып атқан әншілерді салыстыра отырып, концерттерге көруге барамыз ғой, сол кезде қарап отырасың да, әй, осы оқымаған әнші-ау деп қаласың. Себебі киім кейсі, кейбіреулер шамадан тыс жігіт әншілер тасты жылтыратып үйіп алады үстілеріне костюмге ше. Мысалы, оның оншайында керек емес деп ойлаймын. Өзінің шамасы ғана бар да, енді тас совсем сахна талап етеді жылтырақты, иә, оны түсінемін. Ал кейбір әншілер тіпті аяқ киімінің шаңы сүртілмей шығып тұрған әншілерді де көреміз. Сахна мәдениеті жоқ деген осы ғой. Ал сахна мәдениетін өте сақтайтын әншілерді көріп, сондай бір мақтанып, марқайып тұрасың. Оқыған, білімді. Себебі оқыған кезде сахна мәдениеті деген пән бар арнай. Сахнаға қалай шығу керек, сахнадан қалай кету керек екенін үйрететін пән бар. Ол сондай пән сахна мәдениеті деген. Одан кейін сахнаға киім кигізіп те үйретеді ол сабақта. Сахна ол киелі. Ол жерге жаңағы сенің аяқ киімің жылтырап,
түрін келбетің әдемі келіскен киіммен шоу керексің ғой, сақтау керек сахна мәдениетін. Менің де көңілім толмайды, көптеген жастарды көз көріп жүр, сахна мәдениетін сақтамайтындар бар. Сахнада әншінің салған әні мен киген киімі үйлесіп, бірін-бірі толықтырып тұруы маңызды. Алайда аталған қағиданы елемейтіндердің қарасы аз емес дейді Марал ханым. Киген киімдері әнімен үйлеспейтіндер бар, жоқ емес. Бірақ енді оны ойлап қаласың, мүмкін ана әнге киім таңдау жағына келген кезде мүмкін қалтасы көтермей қалды ма екен, әлде ақыл айтатын үлкен буыны жоқ па екен жанында, аға әпкелері дұрыс сөз айтатын бір жылы сөз айтып кемшілігін түзейтін адам болмады ма екен, неге бұлай шықты екен деп ойлайсың. Үйлеспей жататындар бар. Әнімен киімдері, енді оны анық жаңағы оған тоқталып, өзінен сұрап көрмеппін, неге әніңмен киімің үйлеспей тұр, неге бұған мынандай киім тіктіртіп кимедің, немесе бұған мынандай көйлек кимедің ба деп ондайға тоқталып көрмедім. Әрине, көпке топырақ шашпас болар. Дегенмен денесін жартылай жалаңаштап, сахнаның қадірін кетіріп жүрген өнерпаздар да баршылық. Қазаннан қақпақ кетсе, иттен ұят кетеді деген қағиданы алға тартқан әнші, сахнаға тәніңді жалаңаштап шықпай-ақ, қызғарлықтай сәніңді келістіруге болады дейді. Бір кездері бір жаңағы әлеуметтік желілерге шықты ғой, ашық киінгендерге сахнаға шығуға рұқсат жоқ деген бір тақырыпта мақалалар шықты әлеуметтік желілерге. Сол кезде қуандық әрине. Ол енді қалыпты жағдай деп есептемеймін. Себебі біз біріншіден мұсылман халықпыз. Біз өзіміздің менталитетіміз бар. Біз ашық шашық киіну ол біз үшін қате дүние. Ашық шашық киінбей-ақ, біздің қазақтың ұл-қыздары, дизайнерлер өте көп. Әдемі маталардың қатары да сан толтырады, керемет. Сондықтан жабық қалпында да денеңді ашық шашық жасамай-ақ, әдемі стилде жақсы дүниелер тіктіртіп киюге болады. Өзіңді аңсап өтеді көктем өтер күз. Аңсау мен өткен өмірге мынау не етерміз? Көп айтқандай-ақ, бүгінгі өнерде жартылай жалаңаштанып, болмаса төсін көрсетіп, тәніне тәнті еткен арулар аз емес. Мәселен, әншілікпен қатар актрисалық қабілетін шыңдаған Кәмшат Жолдыбаеваның бейне баяндарына қатысты айтылған сынды әлем желден жиі көзіміз шалады. Тіпті оның желдегі парақшасына салған суреттерінің де қызу талқыға түсіп жататыны жасырын емес. Талғамыңа таңдауым сай келмей, кінәлама мені, мысырлық мидарға ерме. Сахнада ашық-шашық образымен ерекшеленетін әншілеріміздің қатарында Фарема Қазақбаева да бар. Фареманың есімі көпшіліктің санасында жартылай жалаңаш жүріп, ашық образды ұстанатын арумен байланысып кеткен. Ол кофеин тобының экс-мүшесі, қазіргі таңда өзінің жеке шығармашылығымен айналысып жүр. Желдегі тыңдармандары оған жабық киін деп ақылын айтса, ішінара оның киім үлгісін құптайтындар да табылған. Алайда Фарема ашық-шашық киіну сахналық образы ғана екенін айтып, күнделікті өмірде жалаңаштанып жүрмейтінін жеткізген еді. Сонымен бағдарламамызды жалғастырсақ, жас әншілердің де ойын білу мақсатында сахна мәдениеті турасындағы тақырыпты өнер сахнасында жүрген жастардың талқысына салып, пікірлеріне құлақ салдық. Сиситай лақабатымен танымал болған жас әнші Әйгерім Мергенбай жастардың әртүрлі образда өнер көрсетуін құптайды екен. Жалпы қазіргі сәтте жастардың көбісі эксперимент жасап жатыр. Ол бір қалыпты тұрақты тұрғаннан жақсы деп ойлаймын. Яғни әртүрлі образдарды киіп көріп, жасап көріп, батыл болу ол деген бір құрметке лайық деп ойлаймын. Жай ғана бір көйлекпен шыға берсең де қызықсыз ғой, зеріктіріп жібереді. Бірақ та сахна мәдениеті ұсталмайтынын мен келісемін, өйткені кейбір кезде жастар шығады спортивкамен, мысалы, кір-лас аяқ киіммен сахнаға шығып кетеді. Мен ойлаймын, сахна деген өте киелі жер, ол жерге сыйластықпен,
құрметпен, әрқашанда дайындықпен шығу керек. Әйгерім сахнаға арналған киім үлгісін таңдау барысында анасының көмегіне жүгінеді екен. Айтуынша, осы уақытқа дейін оның киім үлгісіне көрермен тарапынан жағымсыз пікір айтылмаған екен. Сонымен анасының айтқанына құлақ асатын әнші сахналық киім таңдауда неге басымдылық береді? Жалпы мен барлық образдарым сахнаға шығатын әніме байланысты болып таңдалады. Билейтін әнге көйлекке шықпайсың ғой енді. Билейтін болсаң міндетті түрде шалбар, бірақ та жарасатын шалбар дегендей, яғни баяу ән болатын болса, оған байланысты киім. Сондықтан да сахнаға шығатын әрбір киімім сол жердегі қойылымға, биге, режиссердің айтуы бойынша жасалынады. Ал жалпы киім үлгісін әрқашанда анаммен бірге жасаймын. Анам көмектеседі, өйткені бәрібірде үлкен кісінің көзқарасы мен үшін өте маңызды. Анам жамандылық тілемейді әрқашанда. Керісінше дұрыс жағын айтып, жаман жерін айтып отырады. Қысқа киме, ашпа, шашпа деп. Сондықтан да болар, менің киіміме ешкім ешқашанда бір мін айтпапты. Керісінше қолдап, ұнатып жатады. Ашық-шашық киіну 21-ші ғасырдың ғана қалыпты жағдайы емес деген Айгерім Мергенбай көз сүріндірер стильдің 20-шы ғасырда да көрініс тапқанын алға тартып, Мерлин Монро мен Моника Белучиді мысал қалды. Жоқ, ол 21-ші ғасырдың қалыпты жағдайы деп айтпаймын. Ол бұрынғы кезде де болған, 70-ші жылдары да, 60-ші жылдары да. 21-ші ғасырда интернет пайда болды, басқа елдерден еліктеушілік пайда болды. Біз барлығын көре бастадық, яғни үйде отырып алып та көресің, бүкіл жерде көресің. Сондықтан да болар, біз үшін қазіргі таңдағы проблема деп ойлаймыз. Жай ғана Мерлин Монро, Моника Белучиді алып қарайтын болсаң, олар да тура сондай болды. Бірақ біз оны көрмедік, ол енді ашылып жатыр, яғни ол кезде де сондай болғанды. Көпке топырақ шашуға болмайды. Мысалы, мен 21-ші ғасыр екен деп ашық-шашық киінбеймін ғой, мысалға. Көп қыздар да өйтіп киінбейді. Бір қыз мысалы ашылып киінсе, ашық киінсе, барлығы сөйтіп киінеді деп ойлайды. Бірақ та әр адамның өз ойы бар, өз көзқарасы бар. Өзімнен ойнама шоқтар бір-бірлеп үзілгені жарқайды әрбір сезімде маған қарай қосылып тұра бермей кезекте. Адамның сыртқы келбеті ішкі жан дүниесінің айнасы болса керек. Әртістің киім киісі, іс-әрекеті, түр тұрпаты, сөйлеген сөзі мен жүріс-тұрысы сахнаның әрін келтіретіні жасырын емес. Сахнада ыстық ілтипат пен бас иетін әртіс көрермен алдында мәдениеттің биік шыңын көрсетуі тиіс. Осы қағиданы алға тартқан Алатау серілері қандай пікірде? Өмір бақи көз жұмғанша бір талас тартысқа кететін пікір ғой. Ол бәрі бірдей мәдениетті көтеріп сөйлегенде жүре беретін болса, оған айтылатын сын да болмай қалады, өсетін адам да болмай қалады. Сын айтылмай, ол адамның өзі өз-өзін тек жия алмайды. Сол себептен кез келген өнерпаз адамның бойындағы тұлғалық сыртқы ішкі бітім болмысының қалыптасуына өзінің сана-сезімінің биігіндегі өзінің мәдениеті болады адамның. Сахна қуыс бір дүние, оның қасиетін келтіретін осы өнерпаздар. Сол өшеге жауапкершілікпенен, құрметпенен, сондай махаббат, іждақаттылықпенен шығатын болса, үстіміздегі қазақы болмыс, киімменен, әніңнің сапасы биік, талғамы жоғары болатын болса, көрерменнің ықыласына бөлен қошеметінің шабытына шомылып жатсаң, ол әрине бұл бір мәдениет. Ал әркімнің өзінің санасында бір мәдениет бар, әркімнің басында бір әлемі бар, кейбір адамдарды түсініп те болмайсың. Сол себептен, әркімнің өз негізгі біздің болмыс жалпы қалыптағы бір мәдениет деп осыны айтылым негізі. Сахнаны құрметтеген әртіс көрерменнің сүйіктісі болар сөзсіз. Алдыңғы аға буынның көзін көріп, ақыл кеңесін тыңдап өскендердің ұяттан аттап өтпесі анық. Бұл туралы Қуаныш Алдыбаев өз ойын білдірді. Енді біз енді ғана шығып келген буынбыз, ешқандай сын айта алмаймыз. Біздің өзімізде осы өнер жолында жүргеннен кейін қазақ өнерінің мәдениет дегенде, қазақ дегенде кімді елестетеді? Қазақ өнер деген міне осындай жігіттер болу керек деп, міне өзіміздің міне қазақта айтады ғой, мен өнерді таудың бұлағынан, қойдың құлағынан, ешкінің мүйізінен, әжемнің киізінен үйрендім. Осындай оюмен қазақтың мәдениетін осылай көрсету үшін жалпы осы өнер алаңында осылай киініп, осы болмыстан ақ білуге болады. Сондықтан біз өзімізге жауап береміз, біреулерге сын айта алмаймыз. Өнер алаңына бізге барлығымыз оқығам жоғары. Сахнаға шыққан сахна кел деп үйретеді. Сахнаға артыңмен қарама, сахнаға құрметпен қара, аяғыңды сүртіп кер дейді. Қазіргі буындар енді
тіл төзіміз тасқа, енді оларға ешқандай сын айта алмаймыз. Қазіргі көбейіп кетті енді шын керек. Қандай өнер адамдары шығып жатыр неше түрлі. Әртіс атаулының міндеті тек өнер көрсетіп, әнін айту ғана емес, сондай-ақ өскелең ұрпаққа үлгі болу. Осы орайда әнші Рауан Ексілев мәдениеттің өлшемі сахнаның көлемімен өлшенбейді. Келі сахнаға үлкен құрметпен қарауды қағида етіп ұстанған жөн дейді. Біз өзімізді айта кетейік. Мысалы, үлкен сахна болсын бізде, қандай үлкен сахна болсын, одан кіші сахна болсын, бір оншақты көрерменнің өзі болсын, біз мысалы, шапанымызды киіп, етігімізді киіп, барлық сақадай сай түрде шығамыз. Ал басқа мысалы, басқандай киіммен, көшенің киіммен шығу біз үшін ұят. Сондықтан біз енді осының өзі сахнат мәдениетін сыйлау деп есептеймін мен өзім. Тәңір берген мол табай, малға жарлы болса да, айта сөзге тілге бай, сөйлер сөзге келгенде, орын-мордың алдында, тағалаған жорғадай. Сөйле тілім жалықтау, жақыра жақсы қалыпта, білгеніңді айтпасаң, тыңдар сөзің бар мекен, сіздің айтар қалыққа. Талғамға талас жоқ деген, әрине өнер иесі киім үлгісін айтар әніне сай таңдауы бек мүмкін. Дегенмен әнші Жасұлан Қазақия көзі қарақты көрермен көбіне ұлттық киім киген өнерпаздарға ерекше ілтипат танытатынын айтады. Мәдениет деген адамшылықтың ақылдының бір іс-әрекеті ғой. Жаңа айтып отыр сахна деген. Жалпы сахна дегеннен кейін оның үлкен кішісі болмайды деп отыр. Сол себептен ол жерде өнеріңді көрсетуменен біздің кейінгі буындарға да қатарлас замандастарымызға да айтарымыз емес, өсі ісімізбен дәлелдеп жүрміз. Өйткені біз көрген сайын қуаныштарға барсақ та, концерттерге барсақ та, біздің бойымыздағы қазақылық ол ешқайда жібермейді. Үстімізді адамның көркішіп өрек болғанын кейін заманауи дүниені бірлесе отырып, бір арнаға тоғыстыра отырып, осы баяғы, байырғы қазақ өнерінің, қазақ оюының үстімізге шапан қылып шауып жүрміз. Сахна өскелең ұрпақты тәрбиелейтін орта. Бала да, басқа да сәнді сахнадан іздейді. Әрине, өзгеше болу, ерекше болу сахнаның талабы. Алайда осы ұғымды кейбір әншілер жалаңаштанумен шатастырып алғандай. Мұндай әншілерге әріптестерінің берер бағасы қандай болмақ? Жалаңаштанып шығу дейсіздер ғой. Бұл енді өнер адамы қоғамды тәрбиелейтін айнасы деп айтсақ болады сахнада. Өйткені көгілдір экраннан көрген жас ұрпақ соған еліктейді. Сондықтан біз ондай нәрсені дұрыс емес деп ойлаймын. Алдыңғы арба қалай дөңгелесе, соңғы арба солай дөңгелейді дейтін еді. Расында алдағы буын нені ұсынса, соңғысының соған еліктері анық. Ал қазіргі жастар кімдерге еліктеп жүр? Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы дейді. Әр адам кім қалай біреуге қарап бой түзесе, жалпы бағыты жолы солай болады. Біздің балалық шағымыз тоқтар ағаларымыздың, Мейрамбек ағаларымыздың жалындап тұрған жастық шағында еді. Сондай қазақ эстрада бір белең алып тұрған кезде біздің бесігіміз тербеліп кәдімгідей балалық шағымыз өсті. Саят Медеуов, Досымжан Таңатаров, Өмірқұл ағамызға үлкен-үлкен алғысымыз шексіз. Қазақтың ескі әндерін, халық әндерін, буынменен сондай бір белестерде болған кезде біз сонымен тәрбиелендік. Тұла бойында қазақылықтың белгісі тұнып тұрған дәстүрлі әнші Бибігүл Қилымхан Алатау серілерінің пікірін құптайды. Әнші дұрыс амандасуды да білмейтін өнердегі жас буындардың әрекетіне қапалы көрінеді. Менің пікірім, жаңа айтып отырмын, қазақтың киімдерін кішкене ашық шашық киетті көбі. Осыған көңіл бөлсе деймін. Сахнада сахна деген киелі, осы сахнада жүргеннен кейін әсіресе қазақтың қызы болғаннан кейін кішкене ашық шашықты қою керек шығар деп ойлаймын. Сондықтан қандай да бір еуропаша кисе де шетелдің, бірақ дегенмен де ұзын кисе. Енді өте ұзын емес, қазір киіп жүр ғой енді. Соған мән берсе деп тілеймін енді. Біз енді көбінде айту ашық шашық болмаға тырысамыз. Енді бәр киімге қазақи кимейсің ғой. Әр әннің өзінің образы деген болады. Мен өз қазақ концерттерімде 17 жылдан артық жұмыс істедім ғой. Біз мысалы әсіресе сахналық киімнен бұрын адам бірінші амандасуды да дұрыс амандаспайды қазіргі біздің сіңілдеріміз, шын айтқанда енді. Біз өзіміз мына Роза апай, Мақпал апай, Бағат апайлар көрген кезде анау жақтан жүгіреміз кәдімгідей, апай, ой, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма деп. Қазір осы сәлемдесудің өзі шын айтқанда дұрыс болмай жатыр. Мысалы дұрыс сәлемдесе алмайды біздің жастар.
саламатсыз ба деп жаңағы сөйлесе алады да. Мысалы енді үлкеннің аты үлкен қанша дегенмен өнердегі былайша айтқанда біздің ұстаздарымыз ол кісілер. Сондықтан ең басты бірінші сәлемдесуді білсе екен деп тілеймін. Сонымен Бибігүл ханым өнерге келген жастар нені ескерсе дейді. Біз бір нәрсені ойлауымыз керек те, біз қазақпыз ғой, шетел емеспіз. Сондықтан кішкене жан-жаққа қарау керек деп ойлаймын. Кейінгенде де жаңағындай көңіл бөлсе деп ойлаймын кішкене. Көз тартар көркем даласы, ай барыс сенсің сол жерден, қазақтың қайсар баласы. Алдыңғы аға буындардың жүріс тұрысына қарап өскен Бибігүл ханымның алып қосары мұнымен бітпейді. Ол әншінің сахнада сөйлеген әрбір сөзі оның мәдениетін айшықтап тұрады дейді. Аға буын ағалардан, апайларымыздан, мен мысалы өз басым деп айтайын, мен сол кісілерге қарап өстім. Сол кісілердің киген киіміне, әсіресе сахнадағы сөйлеген сөзге де мысалы. Көбі әшейін аузына келгенін айтып жатады ғой, мысалы қазіргі кейбір жастар, енді жастардың да ішіндегі өте ақылды, өте мықты, жаңа тәрбиелі өте көп. Бірақ енді бірең-саран ғой оның ішіндегі де. Бірақ сөз сөйлеуге де мән беру керек сахнада. Негізі әнші жалпы мен өзім ойлаймын, сөзге емес, тек өзінің орындайтын әнін дұрыстап айтып берсе соның өзі. Ақын болсаң бір нәрсе сөйлеуге болатын шығар. Бірақ жалпы әнші өзінің айтайын деп отырған әнін өзінің шамасымен дұрыстап әдемілеп айтып берсе соның өзі сахнада көрініп тұрады. Сахналық киімілігісі демекші, арнайы стилист маманның көмегіне жүгінбей-ақ өз талғамына сенетін әншілердің қатарын жиі байқаймыз. Бибігүл ханым да сондай жандардың қатарынан болып шықты. Арнайы стилист жоқ, бірақ мен киімді енді әр адамның өзінің бір кішігірін талғамы болады ғой. Өзіңнің мынау мінезіңе, өзіңнің жалпы ән айту стиліңе қарай деген сияқты. Көбінде өзім талдаймын. Одан кейін тігіншілер болады ғой біздің кереметтей, сол кісілермен ақылдасам. Әр адамның өзінің бір минустары болады да, енді киім, киген кезде кейбір тар жараспайды, кең жарасады деген сияқты, кейбіреуге кең дұрыс емес деген сияқты, көйлектің етегі мысалы. Сол сияқтылардың бәрін мысалы ақылдаса отырып жасаймыз. Көбінде сол әнге де байланысты жаңағы. Ал белгілі әнші Інжу Әнуарбек әннің мәтіні мен сахналық образ үйлесіп тұру үшін арнайы стилистің көмегіне жүгінетінін жасырмайды. Сонымен Інжу қай стилистердің ақылына құлақ асады? Өзіңді қалай ішкі жандүниең қалай сезінесің, солай жеткізуге тура келеді. Әннің образы бар, әннің мәтіні бар, оны сахнада соның барлығы үйлесіп тұру үшін әрине стилистің көмегіне жүгінесің, өзің бірдеңе қарайсың. Бүгінгі менің образым Дива Буни деген жаңадан өзіміздің хэйр стилист, бірақ ол қазір өзін киім жағынан стилист ретінде өте тамаша көрсетіп жатыр. Бүгінгі образым әнге сай, өйткені менде лирикалық ән болған жоқ, менде тез ән болды. Соған байланысты осылай киіндік. Қазақ сахнасында өзіндік қолтаңбасы қалыптасқан белгілі әнші Жеңіс Қақова ханым сахнада өзін дұрыстай алмайтындарға зығырданы қайнайтынын айтады. Сахна мәдениетін сақтау әнші үшін өте маңызды. Сахнада айғайлау, шулау, қошеметті сұрап алу Жеңіс ханымның шамына тиетін көрінеді. Этика. Эстетика деген болады сахнада. Баяғыда бізді сахнаға дайындағанда сахнаға тұмсығы ашық аяқ киім кию болмайды деген. Ана аяғыңның тырнақтары сахнада көрінбеу керек дейтін. Енді ол тіпті совет үкіметінің кезінде ол расында да қатты болатын бізде. Дене бітіміңізге қатты-қатты қарайтын. Тіпті біз өнер оқу орындарына, сол театралист болсын, эстрадный судья болсын, дене бітімі нормадан артық болса емтихан өткізбейді. Сонымен Жеңіс ханым сахнадағы соңынан ерген інілері мен сіңілілеріне нені ескеру қажет дейді. Сосын бізде еліктеу көп. Еліктейік. Музыканың сапасына еліктейік. Музыканың тазалығының сапасына, аранжировка дейміз, сведение дейміз, соған жақсы еліктейік. Мәдениетіміздің, біздің тәрбиеміздің, біздің табиғатымыздың бөлек екенін біз ескеруіміз керек. Соны көрсете білуіміз керек. Сонда біздің өнер иелері өзгеден немен ерекшеленуі қажет? Біз тазалығымызбен, әдемі табиғатымызбен, жақсы сөзімізбен сол Американы, сол Россияны, сол батысты біз өзімізге қаратуымыз керек қой. Мыналардың сөздері қандай әдемі.
мыналардың әндері қандай әдемі, мыналардың сөздері қандай мәдениетті деп біз соны өзімізге тартуымыз керек қой. Біз неге жамандықты насихаттауымыз керек? Біз әдемілікті насихаттауымыз керек қой. Иә, Жеңіс ханым, жақсы сөзіміз бен әдемі табиғатымыз бен өзгеден ерекшеленуіміз керек дегенді айтады. Бүгінгі ән өнерінде жүрген біраз өнерпаздарымыздың салған әні жиі сынға ұшырап жататыны жасырын емес. Мысалға алар болсақ, Әзімбек Байлиннің «Қатыным» атты әні біраз жұрттың талқысына түскені рас. Қабырғам сенсің ақылым, жанашыр жаным жақыным, ризамын саған ризамын, қатыным менің қатыным. Аталмыш ән жайында баспасөз беттерінде де сыни көзқарастағы мақалалар аз жазылмады. Кезінде Алашұлы тобында өнер көрсеткен Әзімбек мырзаның аталмыш топтан кетуіне де осы ән себеп болса керек. Мәселен, ғаламтордағы бағдарламалардың біріне сұхбат берген Әзімбек мырзаның алашұлылық әріптестері Алашұлы деп батырлықты жырлап жүріп, мынадай ән айту ыңғайсыз екенін айтқандарын және аталмыш әннің ырғағы өзбектікі екенін алға тартқан. Дәл осындай әңгімеден кейін әріптестер өзара түсінісе алмай екі жаққа кетулеріне тура келген еді. Әрине, келі сахнаны сыйлау, құрметтеу әртіс атаулының парызы. Дегенмен сахнаның мәдениеті мен киесінен аттап өту, өнерге жасалған қиянат па дерсің. Келі сахнаның сәнін кіргізу де, құтын қашыру да ондағы өнер иесіне байланысты. Ел алдына бір шыққаның мен елең етер мың көздің боларын ескерген жөн. Ендеше сахнаның қадірін қашырмайық.